достар бірде он тоғызыншы есеп оныншы сынып мәндер жиынын табу керек дейді бізде функция модульмен берілген иә модульдің астындағы сан біз білеміз ғой ол әрқашан оң сан шығады яғни 0-ден үлкен сан шығады нөл немесе нөлден үлкен сан яғни бұның а, қабылдайтын мәндері нөлден плюс шексіздікке дейін еді иә модульдің астында егер мысалға біздің игрегіміз тең болады тек қана x плюс он деген беріліп тұрса онда бұның мәндер жиыны нөлден плюс шексзікке дейін болар еді иә неге себебі бізде ә, мына жерге қандай да сан берсек те мысалға минус сан берсек те плюс санды беретін болсақ та бұл жерде міндетті түрде ден үлкен сан шығады сондықтан біз оп 0 нөлден плюс шексікке дейін беретін едік бірақ бізде плюс бес деп тұр тағы да сондықтан бес болғаннан кейін мына жерде нөл шыққанның өзінде мынау нөлге айналып кеткеннің өзінде мысалға минус оны берсек нөлге айналып кетеді ғой онда Y бәрібір беске тең болады түсінікті ғой иә егер мынау нөлге айналып кетсе Y бәрібір беске тең болады бестен басталады оның мәні яғни бұл жерде y игректің мәндер жиыны бестен плюс шексіздікке дейін деген сөз бесті кіргіземіз яғни тік жақшамен бес кіреді мынау нөлге айналғанда бестен басталады ары қарай алты жеті сегіз деп плюс шексздікке дейінгі мәндердің барлығын қабылдайды деген сөз бұны сіздер қалай тексере аласыздар любой санды бере аласыздар мысалға минус он екіні беретін болсақ минус он плюс он ол минус екі минус екі модуль шыққанда плюс екі болып кетеді иә екіні беске қоссам жеті болады ол бестен ол үлкен любой мысалға плюс бесті беріп көріңіздер он бес шығады он бесті беске қоссам жиырма ол бестен үлкен қандай сан бермеңіздер 0-ді берсеңіздер де 0-ді берсеңіздер де или там минус онды берсеңіздер 0 нөлге айналып кетеді ғой нөлге айналып кетеді игрек беске тең болады бестен плюс 6-ке дейінгі мәнді алады сонда түсініңіздер ғой иә яғни бұның қабылдайтын мәндердің жаңағы игректің тең болатын сандары ол бестен плюс ке дейінгі сандарды қабылдайды мынау дәл солай мына жерде Ә, екіден плюс шексізке дейінгі сандарды қабылдайды деген сөз түсініңіздер ғой иә модульдің астындағы сан нөлге айналып кеткеннің өзінде де ол екіден плюс шексікке дейінгі мәндерді қабылдайды мына жерде қараңыздар бұл жерде енді керісінше төрт минус деп тұр егер мынауымыз біздің нөлден плюс шексікке дейінгі сандарды қабылдайтын болса иә нөлден плюс шек. егер мына жерде үлкен сан шығып кетсе мысалға онды берейікші он ол, минус төрт алты болады иә сонда төрт төрт минус алты болады ғой ол тең болады минус екіге тең болып кетеді яғни бұл уже минус стандарт қабылдайын деп тұр яғни бұның мәндер жиыны мәндер жиыны мынаны максимум біз төрт қоя аламыз сонда мынаны нөлге айналдырып жібере аламыз иә нөлге айналдырып жібере аламыз а, сонда нөлге айналдырып жібергеннің өзінде мына төрт қалады сонда мына жерде минус шексіздікке дейін нөлге емес минус шексіздіктен төртке дейінгі мәндерді қабылдайды деген сөз яғни ә, қалай түсіндірсем болады сіздерге мынау нөлге айналдырып жібергеннің өзінде де ол төртке тең болады мына жерге любой сан қойып көріңіздер алтыны қойып көріңіздер алты минус төрт ол екі төрт минус екі ол екі ол мына мен... аралықта жатыр ма жатыр үлкен мәнді беріп көріңіздер тіпті жиырманы беріп көріңіздер жиырмадан төртті алсаңыз он алты төрттен он алтыны азайтсам минус он екі болады ол мына аралықта жатыр ол мына игрек төрттен асып кете алмайды қандай мән берсеңіздер ол төрттен асып кете алмайды ол минус шексіздіктен төртке дейін ғана қойылады енді мына жерде төртіншісінде де дәл солай болады бұл жерде мынау үштен аса алмай қалады мәндер қандай мәндерді қойып көріңіздер ол минус шексіздіктен үшке дейінгі аралықта ғана жатады а, оны тексеру үшін біз мынаны просто нөлге айналдырып жіберу біз мынаны нөлге айналдырып жібергенде бізде не қалып тұр бізде үш қалып тұр яғни минус шексіздіктен үшке дейінгі аралық деп айтамыз ал мына жерде бесіншісінде иә бесіншісінде бізде мына жерде плюс икс деп тұр ғой то есть мынаған қандай мән бересің мынаған да сондай мән береміз иә екеуі бірдей x қой мынаған бірді берсем мына жерге де бірді беремін мысалға қойып көрейікші минус санды қояйық минус например ә, минус жиырма дейікші жарайды минус жиырма десең минус жиырма плюс тоғыз минус он бір шығады иә модульдің астынан шыққанда ол плюс он бір болып шығады дұрыс па плюс он бір болып шығады Ә а мына жерде минус жиырма қайтып қоямыз ғой сонда ол минустан сан шығып тұр минус тоғыз шығып тұр иә мысалға ал егер плюс жиырманы қойсақ жиырма плюс тоғыз ол жиырма тоғыз болады мына жерге де плюс жиырма қойсақ ол бізде қырық тоғыз болады қырық тоғыз болады яғни бұл минусты да плюсты да қабылдап жатыр мынау мына игрегіміз біздің минусты да плюсты да қабылдап тұр сонда бұның мәндер жиыны яғни шексіз деген сөз минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейінгі барлық сандарды қабылдай береді деген сөз түсінікті ғой иә яғни бұл жерде біз уже шектей алмаймыз мына жерде шектеу қойып тұр қой мысалға ол бәрібір сен қандай санды берсең де үштен аса алмайсың деп тұрмыз ал мына жерде мынаған икс ті мында да мында да тұрғаннан кейін ол любой санды беріп көріңіздер любой санды беріп көріңіздер ешқандай шектеу жоқ минус шексіздден плю шексіздікке дейінгі сандардың барлығын қабылдайды ал мына жерде дәл сол бұлда да дәл солай минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін қабылдайды барлық мәндерді қабылдайды Ә, мынада да дәл солай себебі иксымыз біздің модуль ішінде де тұр модульдің сыртында да тұр бұған да шектеу қоя алмаймыз бұл да барлық мысалға минус шексіздіктен плюс шексідікке дейінгі мәндерді қабылдайды тіпті даже если қараңыздар мынаны нөлге айналдырып іберген жағдайдың өзінде де мысалға жеті беріп нөлге айналдырып жіберейікші жетіден жеті айтқанда нөл болады мына жерге жеті берсең тағы қырық болып шығып кетеді иә ол минус жеті берсең мына минус болып шығады а то есть мына жерден тағы да минус сан шығады бірақ минус санға айналады яғни ол минусты плюс да плюсты да қарап жатыр и мына жерде де дәл солай болады мына жерде игректің қабылдайтын мәндер жиыны ол минус шексізтен плюс шексікке дейін түсіндіре алдым деп ойлаймын достар ә, барынша түсіндіруге тырыстым ә, просто сіздер былай ә, модульмен шығарғанда былай ойлап көріңіздер мынаны модульдің астынаы санды нөлге айналдырып жіберсем менде не қалады мына жерде бес қалады а окей значит бестен плюс дейінгі санды қарап тұр ғой ол дейтін сосын мәнді беріп көріңіздер мына жрде любой мәнді беріп көріңіздер егер де мысалға бестен асып тұрса барлығы яғни бестен плюс дейін ал мына жерде керісінше минус болып тұр сөз үлкен мәнді беріп көріңіз тексеру үшін үлкен мәнді бергенде ол минусқа айналып кетіп тұр ғой яғни ол төрттен аспайды деген сөз минус шексісікке наоборот төртке шейін қарап тұр деген сөз ал мына жерлерде қандай мәнді берсеңіздер де ол минусты да плюсты да қарап жатыр яғни бұнда шектеу жоқ ол минус шексіктен плюс шексіке дейін барлық мәндерді қарап тұр деген сөз